Бес реформаны орындау басты міндет. Мемлекет басшысының бүгінгі салтанатты жиынына қатысқан үкіметтік емес ұйым, қоғамдық ұйым өкілдері қазақстандықтардың бұл артылған міндетті бұлжытпай орындайтынына сенімді. Айтуларынша, бағдарлама еліміздің алдыңғы қатарлы 30 елдің тізіміне ілігуіне септігін тигізеді. Біз президенттің мемлекеттік қызметті реформалау жөніндегі шешімін қолдаймыз. Елбасы бұл салада сыбайластықтың болмауын қатаң бақыланатынын жеткізді. Және бес институционалдық реформа барысында жүзеге асатын шараларда еліміздің одан әрі дамуына септігін тигізетініне сенімдіміз. Елбасы ерекше атап өткен бес реформа Қазақстан халқының бақытты өмір сүруінің кепілі әрі еліміздің өсіп өркендеуіне негіз болмақ. Осы бағыттан таймасақ, дамыған 30 елдің қатарынан көп кешікпей-ақ көрінеріміз анық. Президентіміз бизнестің биіктеуіне әсіресе әйелдердің іскерлігіне ерекше қамқорлық танытып келеді. Сондықтан біз мемлекет басшысының барлық бастамаларын қолдаймыз. Мы считаем, что на сегодняшний день Республикалық әйелдер кеңесі бүгінгі салтанатты жиындағы президент айтқан тапсырмаларды жүзеге асыруда талмай еңбек етеді. Бүгінгі күні жаңа заманға сай автономиялық мемлекеттік аппарат құру, нәтижелі экономикалық бағдарламалар мен мемлекеттік қызметтің сапасын арттыру басты тапсырмалардың бірі. Қазақстандықтарға жүктелген бұл міндеттердің мінсіз атқарылатынына біз сенімдіміз және уәде береміз. Система карьерного роста и поощрение сотрудников. Те институциональные реформы, которые были Қазақстанның мемлекеттілігі мен экономикасын орнықтырудың табысты кілті ретінде президентіміздің бес реформасын ерекше атап өтерем. Мемлекетті басқару саласында маңызды шаралар қабылданбақ. Аталған жүйеде ұлттық бағдарламаларды іске асырудың маңызы зор. Бұл қарапайым азаматтардың билікке деген сенімін арттырады. И при этом служить народу, конечно, он будет заслуживать уважения. Федерация профсоюзов Казахстана полностью поддерживает дальнейшее развитие страны. Қазақстан кәсіподақтар федерациясы да болашақта еліміздің дамуына үлкен сеп болатын осы бес реформаны толық қолдайды. Индустриализация жобалары ел экономикасының қарқынды дамуының басты секторы. Соның арқасында орта және шағын кәсіпорындар мен қосымша жұмыс орындары ашылмақ. Кәсіподақтар федерациясы әрдайым елбасы бастамаларын жүзеге асыруға бар күшін салады.